Чехияда мүгедектерге арналған автомашина шығарыла бастады. Шағын ғана көлік арбаға таңылған жандар үшін әдейі жасалыпты. Оның вертикалдық дәрежеде ашылатын есігі әдеттегідей жанында емес, алдында орналасқан. Жүргізуші кабинаға арбасымен бірге кіре береді. LB деп аталатын темір тұлпардың салмағы 400 келі тартады. Ал ұзындығы 248 сантиметр, ені 133 сантиметр. Яғни машина пандустардан оп-оңай өте алады. Және бір сағатта 100 шақырым жүреді. Өнертапқыштардың айтуынша, бұл көліктің кәдімгі автомобильден айырмашылығы сол оған отыру үшін арбадан түсу қажет емес.